Атырауда үш мектеп онлайнға көшу мүмкін. Оған білім ғимараттарының күрделі жөндеуден өтуі себеп болып отыр. Ол үшін 1 миллиард 158 миллион теңге қаржы бөлінген. Күрделі жөндеу жарты жыл уақыт алады. Аймақтың бас ұстазының айтуынша, бұл мектептерде бала тым көп, сондықтан басқа білім ұяларына орналастырып, тасымал ұйымдастыру қиындық туғызуда. Қазір басқарма басшысы оқу ағарту министріне хат жолдап, қашықтан оқытуға рұқсат сұраған. Егер рұқсат берсе, нөмірі 19-шы, 27-шы және 31-шы мектептердің 4000-ға тарта оқушысы үйде білім алады. Оған дейін оқушылары мектепте дәстүрлі түрде оқи береді. Қазір аталған мектептер заттарды буып түйіп, құрылысшылардың келуіне дайындап қойған. Айта кетейік, қашықтан оқытуға көшіру талабының ішінде күрделі жөндеуден өткізу жоқ. Жаңа оқу жылына дейін күрделі жөндеу аяқталмай қалады ау деген қауіп бар. Соған байланысты қазір келісім сөздер жүріп жатыр. Медігерлердің ұсынысы бойынша онлайнға шығарылса деген ұсыныс білдірілген. Енді әлі нақты шешім қабылданған жоқ.